Сбербанктың Қазақстандағы еншілес компаниясы келесі айда сатылу мүмкін. Бұл туралы бүгін Атамекен бизнеске берген эксклюзивті сұхбатында қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің башысы мәлімдеді. Мәдина Әбілқасымованың айтуынша, қазір Сбербанк әлеуетті инвесторды қарастыруда. Еске сала кетейік, бұған дейін Рейтер агенттігі өзінің дерек көздеріне сілтеме жасай отырып, аталмыш банкты сатып алушы Бәйтерек ұлттық холдингі бола алатынын атап өткен. В настоящее время действительно Сбербанком проводится. Қазіргі уақытта Сбербанк әлеуетті инвесторлар мен банктегі үлесті сату немесе толық сату туралы келіссөздер жүргізуде. Құнын тараптар анықтайды. Қазір ресейлік үш қаржы институтының шоттарында жеке және заңды тұлғалардың депозиттері сақталуда. Олардың жалпы көлемі шамамен 500 миллиард теңген орай. Мәдина Әбілқасымованың айтуынша, банктердің қазақстандықтар алдындағы барлық міндеттемелерді орындау үшін қаражаты жеткілікті. Сондай-ақ ол ресейлік банктердің тұрақсыздығы туралы мәселе туындамайды деп сендірді.